Ковидке қарсы дәр-дәрмектің бағасы екесе арзандайды. Яғни дәріханалар бұрын дәріні 55%-ға дейін қымбаттата алатын. Енді ол үстеме 27%-дан аспауы тиіс. Халықты дәрімен қамту туралы президент тапсырмасынан соң министрлік осындай шешім қабылдаған. Жазда жағдай ушыққанда дәріханаларда алдымен дәрі тапшы болды. Ал кейін барының бағасы аспандап кетті. Тіпті парацетамол мен аспириннің өзі бірнеше есе қымбаттады. Осыдан кейін бақылаусыз кеткен бағаны реттеуді президенттің өзі қадағалауды тапсырған. По моему поручению снижены цены на... Менің тапсырман бойынша ПТР сынамалары мен медициналық бетперделердің бағасы төмендетілді. Мұндай оң бастаманы халық бірден сезінді. Осындай жұмыстарды медициналық дәрі-дәрмектерге, ең алдымен коронавирусқа қарсы медикаменттерге қатысты жүргізу қажет. Дәрі-дәрмектер мен медициналық бұйымдардың бағасын реттеп, фармацевтикалық бизнестегі картелдерді әшкерелеу керек. Осы тапсырмадан соң денсаулық сақтау министрлігі бағаны реттеу ережесін өзгертті. Мәселен, мемлекеттік реестрде тіркелген 7500-нан астам дәрінің 6000-нан астамына шекті баға бекітілген. Ал ковидке қарсы дәрілерге дәріханалар қосуға болатын үстеме екесе азайтылды. Сырттан келетін тіркелмеген дәрілерді кіргізу туралы жеңіл кіргізу. Оны тез ғана аптекаларға болмаса қоймаларға жеткізу. Осы бойынша бізге тіркелмеген көп дәрмектер кіргізілді. Қазіргі уақытта біздің дәріханаларда дәрілерді енді көп деп, қазіргі енді толтырып қойдық деп айтуға болады. Бұл еліміздегі дәрі-дәрмек сақтайтын ең үлкен қоймалардың бірі. Мұндағы ковидке қарсы дәрілерге қазір мынандай сары қағаздар жабыстырылған. Мамандардың айтуынша аса қажетті 40-тан астам дәрінің қазіргі уақытта 2 айлық қоры бар. Дәрі тапшылығын болдырмау үшін енгізілген тағы бір өзгеріс жағдай қиындаса, СК фармация жекеменшік дәріханаларға да дәрі жеткізеді. Ал ондағы бағаны арнайы мониторингтік топтар бақылайды. Айта кетейік, жаздан бері 1600 дәріханаға рейд жүргізіліп, 240 миллион теңгеге айыппұл салынған. Амангелді Айтхан, Мақсат Тәстенбек, Қазақстан ұлттық телеарнасы.